термин саяси университет жанындағы технология және бизнес университетінің аға оқытушысы магистр боламын. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз Қазақстан Республикасының орман ресурстары. Жалпы орман дегеніміз не? Соған жеке тоқталып өтейік. Орман бұл жер бетінің көркі. Ағаштар мен бұталар шөптер, гүлдер, түрге, түске және бейнеге өте бай болғандықтан жағалай әсем көрік беріп, көз тартып тұрады. Сондықтан да ағаштарды, қалалардың, елді мекендерді көріктендіруге, демалыс орындарын ұйымдастыруға көп пайдаланылады. Орман құстар мен аңдардың мекені. Азық түлікке және дәрі-дәрмекке жарамды өсімдіктер өсетін жер. Орман су қорлары көп жиналатын жер. Қар қалың болғандықтан жер қыртысы терең қатпайды да жазғы тұры тез жібейді. Сондықтан еріген қар суы сай салаға ағып кетпей топыраққа жақсы сіңеді. Өсімдік қалдықтарынан құралған жамылғы нөсер жауын мен қар сулары топырақтың жылып кетуіне кедергі болады. Жалпы орман қоры кез келген мемлекетте өте жоғарғы экологиялық маңызды нысан болып табылады. Орман қоры көп елдерде экологиялық таза мемлекеттер болып саналады және орман қоры тек қана ағаштың қорымен ғана есептемейді, яғни экономикалық жағынан ғана қарастырылмайды. Бұл баға жетпес экологиялық тазалықты бейнелейтін жер бетінің негізгі бір бөлігі болып табылады. Орман тек қана ағаштарын қолданып және оны бейберекет пайдалану, ормандағы тек қана ағашты ғана құртып қоймай, ондағы биоцинозды да төмендету қаупі туындайды. Қазақстанда орман жердің 26,2 миллион гектар бөлігін алып жатыр. Оның ішінде ағашты алқап 12,4 миллион гектар. Қазақстандағы орман қоры өте аз және орманнан жылына 2,4 миллион метр кубқа дейін ағаш дайындалады. Ағаш халық шаруашылығының барлық саласында қолданылады деуге болады. Еліміз жылына 11 миллион гектар метр кубқа дейін ағаш өнімдерін тұтынады. Орманнан ағаштан басқа да пайдалы өнімдер алынады. Қазақстан ормандары негізінен табиғат қорғау қызметін атқарады. Жалпы Қазақстанда орман қорын және жоғарыда айтып кеткендей өте аз болғандықтан көптеген ағаш қорларын біз көрші мемлекет Ресей мемлекетінен де аламыз. Бұл біздегі орман қорының өте аз көрсеткіші екенін көрсетіп отыр. Қазақстан Республикасының орман қоры. Қазақстан Республикасының флорасы жоғарғы сатыдағы өсімдіктердің 6 мыңнан астам түрлерін қамтиды. Соның ішінде 90%-ға жуығы орман қоры болып есептелінеді. Республиканың жер қорының 60%-ға жуық жері өсімдік жамылғысымен қамтылған. Қазақстан жерінің орманды алқабы шамамен 3,8% болса, кейбір облыстарда бұл көрсеткіш 0,1%, ал Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында 14%, кейде одан жоғарғы болады. Орман қорының ауданы 24,3 миллион гектар. Оның ішінде бұл жерлердің 50%-нан астамы ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының пайдалануына берілген. Республикада жыл сайын 506 мың метр квадрат ағаш сүрегі, 94 мың метр квадрат кеспе ағаш материалдары, 170-тей дәрі-дәрмектік шикізат дайындалады. Дегенмен соңғы кезде ормандағы ағаштарды жаппай кесу, өрт, ауа райының қолайсыз жағдайларының ағаштардың құлап өз тіршілігін жоюы жиі кездеседі. Соның ішіндегі орман алқаптары азаюда, ал ормандарды қалпына келтіру, орман алқаптарын ұлғайту жұмыстары қарқынды қолға алынбай отыр.
Қазақстанның 3,8% орманды жер алып жатыр. Қазақстан 2030 стратегиясына бұл көрсеткіш 5,1%-ға дейін көтеру жоспарланған. Кейінгі жылдары республикамыздың орман қорының аумағында 2257 орманда өрт болды. Бұл өрттердің 70% отты дұрыс пайдаланбағанның салдарынан болған. Өрт 4 миллион текшеге жуық ағашты жойды. Қазақстандағы ормандар үш топқа бөлінеді. Бірінші топ – жағатын ормандар. 18,7 миллион гектарды алып жатыр. Бұларға егістік қорғауға арналған топырақ қорғау, су қорғауға арналған орман алқаптары, қалалар мен өндіріс, тас жол, темір жол жиілігіндегі және мемлекеттік қорықтарды орманды айтуға болады. Екінші топ – су қорларына алынған ормандар. Аз орманды, орташа орманды жерлердің орындары жатады. Үшінші топ орманды жерлерде орналасқан барлық ормандар кіреді. Жалпы, Қазақстан республикасындағы ормандарының фаунасына тоқталатын болсақ, ең көп кездесетін ағаш тұқымдасы бұл қарағай. Әсіресе шығыс Қазақстан облысында көп кездеседі және бұл мәңгі жасыл өсімдік түрі болып табылады, бұған жапырақты өсімдік түрі. Ол 500-600 жылға дейін өмір сүреді, ең биік түрлері ол 50-60 метрге дейін жетеді. Жалпы қарағайға келіп тоқталатын болса, қылқандары ұзын, жуандау болып келеді. Сары, көкші, жасыл, қою жасыл болып бөлінеді қылқандары. Және 6-7 метрге дейін жайылады. Кенесі бұл май қарағай. Май қарағайда көбінде Алтай тауы мен Жоңғар Алатауында кездеседі. Бұл да мәңгі жасыл өсімдік болып табылады. 200 жылға дейін өмір сүреді және оның биіктігі 30-35 метрге дейін жетеді. Ең биік май қарағайлар 50-60 метрге дейін жетуі мүмкін. Шырша. Шырша бұл қарағай тұқымдасына жататын өсімдік. Оның биіктігі 30-50 метрге дейін жетеді. Өте баяу өсетін қан жапырақты ағаш болып табылады. Ол 15-20 жылға дейін өте жай, кейін 30 сантиметрге дейін өсетін болады. Сібір балқарағайы. Сібір балқарағайы бұл да қылқан жапырақты өсімдіктердің бір түрі болып табылады. Оның биіктігі 30 метрге дейін жетеді. Бұл мәңгі жасыл болып табылмайды. Сібір балқарағайы бұл қылқаны түсіп қалады. Сибир алмасы. Бұл да ормандарда кездесетін ағаштардың бір түрі. Бұл Раушан гүлділер тұқымдасына жатады. Жалпы Қытайдың батыс бөлігі мен Орта Азияның оңтүстік тауларында таралған. Көктерек келесі ағаштың түрі бұл талдар тұқымдасына жататын теректің түрі. Қазақстанда жабайы 11 түрінің ішіндегі көпшілігі белгілі самырсын ормандарында, аралас ормандарда, өзен жағалары мен сазды жерлерде кездеседі. Және Қазақстанның барлық жазықтықтарында, батыс, Тянь-Шань, Шу, Іле алатауларында осы таулардан басқа тауларда өседі. Биіктігі 25 метрге дейін жетеді. Емен ағашы. Емен ағашы бұл шамшаттар тұқымдасына жатады. Жапырағы
жапырақ тастайтын мәңгі жасыл ағаштар. Емен баяу өседі және оның 80 жылдай өмір сүруі мүмкін. Бұл ағаштың ең бір жақсы қасиетін бірі бұл жарық сүйгіш қасиеті. Және 4-8 жылда бір жаңғақтастап көбейеді. Доланы бұл Қазақстан таулы аймақтарында жиі кездеседі. Бұл раушан гүлділер тұқымдасына жатады. Табиғатта 1000-нан астам түрі болғанмен оның 200-ге жуығына кең таралған. Олар өте тікенекті ағаш түріне жатады. Биіктігі қатты биік емес, шамамен 2-8 метр болып келеді. Жапырақтарының ұзындығы 6 сантиметр. Қазақстанда кездесетін жануарлар түрі және құстар. Қазақстандағы ормандарда кездесетін бұл елік Қазақстанның солтүстігінде орманды аймақтарында оңтүстігіндегі таулы ормандарға дейін кең таралған шағын әсем бұға. Бөктергі бұл сұңқарлы тұқымдастарына жататын жыртқыш құс болып табылады. Қазақстанның орманды дала аймақтарында жайық, Ертіс бойында мекендейді. Алтайда да ұшырасып қалады. Тянь-Шань қоңыр аюы, бұл атайып тұрған Тянь-Шань тауында кездеседі. Бұл жыртқыштар отрядына жатады. Қоңыр аюдың бұл аюлар тұқымдасының бір түрі болып табылады. Сонымен қатар Тянь-Шаньнан бөлек бұл өген, піскем, талас, іле, күнгей, теріскей, жоңғар алатауында да кездеседі. Ителгі сұңқар тәрізді отрядтар отрядқа жатады. Ірі жыртқыш құс болып табылады. Ол Қазақстанның биік таулы және ормансыз жазықтарынан басқа жерлерінің бәрінде кездеседі. Әсіресе Маңғыстау, Сарыарқаның аласы таулы өңірлерінде көп шығасады. Баянауылдың Ерментаудың, Қызыларайдың, Қарқаралының, Көкшетауының, Қия тасты қалың қарағайлы таулары ителгінің негізгі мекені болып табылады. Орман сусары дене тұрқы 43-58 сантиметр, салмағы 1,8 килограмм болып келеді. Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген сирек кездеседі. Жайық өзендерін жайылмалары мен солтүстік Қазақстан ормандарында таралған. Жапырақты және қылқан жапырақтарды ормандарда мекендейді. Жалпы саны 200-де кездеседі. Өте сирек кездесетін жануарлардың бір түрі болып табылады. Аққоян. Бұл қояндар тұқымдасының бір түрі. Аққоян негізінен қалың қар түсетін орманды жерлерде тіршілік етеді. Қостанай, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола облыстарының ормандарында, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарының аймақтарында көптеп кездеседі. Ал батыс Қазақстан, Ақтөбе, Алматы облыстарында сирек кездеседі. Дене тұрқы 68 сантиметр, салмағы 5-6 килограмм. Жазда бұл сұр түсті, қоңыр, сұрғылт болат қыста әппақ болып келеді. Аққыс бұл сусар тұқымдасының сусарлар туысына жататын жыртқыш сүтқоректі аң. Қазақстанның солтүстігіндегі орманды дала аймақтарында, оңтүстік және оңтүстік шығысындағы таулы аймақтарында кездеседі. Дене тұрқы 16-30 сантиметр, құйрығының ұзындығы 6-12 сантиметр, салмағы 120-370 килограмм болып келеді. Қасқыр бұл жыртқыш аң болып табылады. Еркек қасқыр шамамен 50 килограммдай болады, ал ұрғашысы 45 килограмм болады. Бұлан немесе суын бұл бұғылар тұқымдасына жататын сүтқоректі. Бұл Қазақстанның бұғылар тұқымдасына жататын ең ірі сүтқоректілерінің бірі болып табылады. Бұл тұяқты жануар болып келеді. Оның
биіктігі 2 метрге дейін жетеді, салмағы 600 килограммға дейін жетеді. Қазақстанда жайық өзенінің аңғарындағы ормандарда, солтүстік облыстардың ормандарында және шығыста Ертіс бойы мен Алтайда кездеседі. Сары ала қоржын кеміргіш отрядтарына жатады. Бұл орталық Қазақстаннан бастап Алтайға дейін, ал саны аз жылдары тек зайсан ойпатында ғана кездеседі. Тиіндер, тиін тәрізділес тұқымдастарының туысы болып табылады. Қазақстанның шығыс, орталық және солтүстік аймақтарында Тянь-Шань мен Жетісу алатауларының қарағайлы ормандарын мекендейді. Мекендейтін бір түрі кәдімгі тиім бар. Оның тұрқы 16-28 сантиметр, салмағы 450-600 килограммға дейін жетеді. Түсі ақшыл сұр, не жирен, үлпілде қалың жүнді, құйрығы ұзын болып келеді. Құйрығының ұзындығы 23 сантиметрге дейін жетеді. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.